Assalamu alaikum дейді. Жалпы рахмет сізге дейді. Мен жеткізгім келгені өзім арасында ешкімге жамандық ойламаймын дейді. Алланың қалауымен жақсылық жасап жүрміз. Қолдан келгенше. Слишком добрый болудың маңызы бар ма дегенде ойланып қаламын. Айналаңдағы адамдарға жақсылық жасап үйреткендіктен бе, өзің бір рет жоқ деп айтсаң, бәрі бас тартатындай, өзің көмек сұрасаң, ешкімде көмектескісі келмейді. Былайша пайдаланып жүргендей. Ондайлар да бар, күлімсіреп қоя беремін. Күнде Алла разылығы үшін ұмытуға тырысамын. Жақсы адам жоқ емес, бар. Әлде бұл өмір заңы ма, өзіңіздің жеке ойыңыз дейді. Міне, мына қарындасым өте маңызды сұрақ қойып отыр, өте маңызды сұрақ қойып отыр. Сізге үлкен рахмет, сіз өте ақылды, өте сәулелі, текті қыз екеніңізді көріп отырмын осыдан. Өйткені бұл жақсылық жасап, оған жақсылығына жақсылық қарымта күтпей жақсылық тарқатушы адам, ол шын жақсылыққа бет бұрған адам. Енді сіздің алдыңызда бір сын тұр. Сіз қазір елге жақсылық жасап жүрсіз, бірақ сіз елден талап етсеңіз, сізге өзіңіз істегенде ешкім жақсылық жасай қоймай жүре. Демек, сіз шын жақсы болайын деп жатырсыз. Қазақтың ұғымында шын жақсы, жақсылық жасаушы емес. Жақсылық жасағаннан кейін елге сабыр қып, ары қарай жақсылығын жалғастыра алған адамды қазақ шын жақсы дейді. Хас жақсы дейді. Абайлар сондай болған. Кешегі Төле би, Қазыбек, Әйтеке бабаларымыз сондай болған. Өзіне керек болып тұрып бөлісе алған адам. Өзінің өміріне қауіп тұрып, қауіп төніп тұрып, өзгені сақтай алған адамды біз жақсы көреміз. Мысалға, бір көпірден бір кейде қыз секіріп кетеді, соны барып бір сақшы құтқарып қалса не дейміз? Ай, жақсы жігіт екен дейміз. Ол құрбан болып кетті ғой. Оның үйінде бала-шағасы жетім жесір болып қалды ғой. Бірақ біз сонда да не дейміз? Жақсы адам дейміз. Сонда шын жақсы деп жұрт жүрегімен бағалау үшін кейде адамда құрбандық керек. Адам өзі бір өзін өзі сүйтіп жақсылықтың жолында құрбан қылып жатады. Өзіндегі керек нәрсені өзіне керек болып тұрса да өзгелерге ұсына алады. Міне шын жақсы адамның бейнесі. Сырдың бойында Бұқарбай батыр деген кісі өткен. Меңлі батыр деген кісілер өткен. Сол Бұқарбай ту ұстаған батыр болған. Енді білесіз, олимпиадаға біз спортшыларымызды жіберсек те, ішіндегі ең лайықты деген ер азаматқа елдің көк туын ұстатамыз, иә? Құдай біздің көк туымызды қияметке дейін желбірете берсін. Сол майданда, соғыста, сол замандағы туды ұстау деген оңай нәрсе емес. Сол Бұқарбай ту ұстай деген. Сонда бір күні Бұқарбай батырдан қартайған кезінде ел жұрт сұраған екен. Сіз осы ел мойындаған батырсыз. Сіздің батырлығыңызға тәнтіміз. Бірақ өзіңіз сияқты батырды кездестірдіңіз бе? Кімді батыр деп айтасыз дегенде, мен батыр деп айтасыңдар ғой депті. Бірақ Меңлінің батырлығының қасында менің батырлығым ештеңке емес деген екен. Сонда жұрт сұрапты. Ой, Меңлі батыр не істеп еді сізге деп. Сонда айтқан екен. Бір күні жау жан жақтан анталап қоршауда қалдық. Сол қоршауда тұрған кезімізде менің атыма оқ тиді дейді. Менің атыма оқ тиді. Сөйтіп мен тустап тұрған жерімнен аттан құладым дейді. Сонда аттан құлап ем, қасымда тұрған жас жігіт Меңлі батыр келді де маған атын берді дейді. Мә, мін, шап деп айтты дейді. Өй, сен жауының қасында қаласың ба? Деп мен жаңа Меңліге сұраулы көзбен қарағанымда былай деп айтты дейді. Сен құласаң ту құлайды, ту құласа ел жылайды деп айтты. Ал мен өлсем қатын бала шағам бір жылайды. Ел жыламасын батыр, атқа отыр да шап деп айтты дейді. Мен ойлануға уақытым болған жоқ, туды құлатпайын деп Меңлінің атын міндім де тіліп өтіп шаптым дейді. Артыма қарасам, Меңліні жау бас қапты дейді. Дұға қылдым, ия Алла рахым қылсын деп. Біраз уақыттар өтті, соғыс бітті, майдан аяқталды. Меңлі жарадар бопты, бірақ аман қапты дейді. Кейін кездестік дейді. Сонда қарасаң, Меңлінің, Меңлі батырдың Бұқарбайға көрсеткен батырлығы, ол шынында да міне нағыз жақсының, нағыз ер азаматтың қылығы. Оңай емес. Сонда не деп айтты? Ей, Бұқарбай, сен өлсең ту құлайды, ту құласа ел жылайды деп айтты. Мен өлсем қатын бала шағам бір жылайды, мә менің атымды мінде шап деп айтты. Сонда өзінің басын бәйгеге тігіп, өзімнің өмірмен қоштассам да ел басына қасірет келмесін, ел жыламасын, халық жыламасын, қайғы қасірет менің отбасыммен ғана шектелсін деп жаңағындай ерлік көрсетті. Бірақ Құдай оны да аман сақтап қалды. Сондықтан кейбір жағдайларда, иә, біздің бабаларымыз не істеген? Тамақ жасап жатқан кезде
Bir ojau suuda artık kuy, Kudayı konak kep kalu mümkün dey degen. Bir ojau suuda artık kuy, Kudayı konak kep kalu mümkün. Yani bir ojau suuda kuysan, yetinin sorpası köbürek bolat. Sonda sen üyde 10 adam otursan, 2 adam kep kasa, eldin bärine jetet degen peyilmen ömür sürgün eken. Äli konak kelem dep hiç kim habar bergen jok. Bul üydün içi konak kütüp oturgan jok. Bırak bir Kudayı konak kep kalama, tamak istesen bir ojau suun artık kuy degen närse ne? Mesele bir ojau suda demez, mesele yette demez, mesele niyette. Özgege bir jaksılığım deysin, birev kep kasa sonun meselesini şeşeyin degen jaksılık. Sonduktan aynalayın, jağa karındasım, mağan saval koyup jatkan. Sizdin aytıp jatkan oyunuz bu ülkün mesele. Adamın jaksı oluğu, onun peyilinen, niyetinen bastalat. Bağana aytkanday gördünüz mü? Mengli Batır 40 yıl 40 yıl bosa da ajalda ölet, Mengli Batır da aman kaldı. Bırak ol Kudaydın aldında, özünün ömürün tarazığa koyup, elin tuğulamasın dedi. Al endi biz kibir jağdayda tuğulasa tuğulasın, bırak menin meselem şeşilsin deyip jüremiz. Olsun memleket kulasa kulak basın, nemese olsun tönkörüs bolsa tönkörüs bolsun, bırak menin meselem şeşilsin, menin ambitsiyam cevapsız kalmasın degen oyda bulamız. Olsun her şeyde katta memberimiz gerek ağayınlar. Bärimiz elde oylaymız. Bärimiz de tevessüzlükten toğru büyük boğanın oylaymız. Olsun memleketimizden mızgımağanın, olsun tolgalarımızdan toğrunun büyük boğanın kalaymız.